Ақтауда жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай «Тағзым» деп аталатын кітап жарық көреді. Онда ардагерлердің ерлігі туралы дәйектер жазылады. Майдангерлердің отбасынан жинақталған деректер сарапталып, өңделіп, іріктелініп алыныпты. Аталмыш шығарма еліміздің өскелең ұрпағына арналады. Жастардың патриоттық сезімін ояту және рухын көтеру басты мақсат. Деректерді іздеу жұмыстары тек облыс аумағымен шектелмей, Атырау, Астрахан және еліміздің орталық мұрағатының қорларынан да жалғасатын табады. Кітапқа 700-ге жуық азаматтың есімі енгізіліп, энциклопедиялық әдіспен баяндалып, соғыс және тыл ардагерлерінің қысқаша өмір баяндары қамтылады. Тылдағы өмірде соғыстан кем бола қойған жоқ, өйткені еңкейген кәріден еңбектеген балаға дейін еңбекке жегілді. Олар отан үшін өз асының жырып, сол майданға жағына жіберіп отырды. Жылы киімдер, ақшалай, мал деген сияқты.